Балалар, бүгін бізде ашық сабақ. Сендердің сабақтарына сәттілік тілеймін. Қан бір-бірімізге сәттілік тілеп қояйық. Сәттілік тілеймін. Жарайсыздар, отыра қойыңдар балалар. Ал балалар, бүгінгі сабақта мен сендерге белсенді болып қатысатындарына, бір-бірлеріңді тыңдап жауап беретіндеріне, өз ойларыңды еркін айтатындарына сенімдімін. Сабағымызды бастайық. Балалар, қазір бізде әдебиеттік оқу пәні, иә? Бізге үй тапсырмасына не берілді? Жамалды келеміз. Айта қойып, Аяжан. Жамалдың аннесі түсініп пен мәнерлеп оқу. Түсініп, мәнерлеп оқу керек болған. Тақырыбы қандай? Тамаша, Жамалдың өкініші деген мәтінді түсініп оқып келу. Кім түсінігін айтады? Кім түсінік айтады? Тағы да басқамыз дайындалмадық па? Кім айтады? Келе ғой, Амира шағым. Жамалдың өкініші. Bir күні ойнап жүрген Жамалдың анасы Жамалға ойлады қайырсыншы деді. Бірақ Жамалдан оны қайырғысы келмеді. Жамал не себепті олай жасады? Жамалдың іс-қимылын айтып берейікші, іс-әрекетін. Айта ғой, Бекдана. Ол ешкімді қайырғысы келмеді. Сөйтіп? Алдады. Не істеді? Сылтау. Сылтау айта салды. Қандай сылтау айтты? Үшінші қатар. Әсия. Шынында Жамалдың тісі ауырды ма? Жоқ. Нотасы. Жамал апа тісім ауырып тұр деп сылтауратты. Сөйтіп, жалпы Жамалдың іс-әрекет туралы айтайыншы. Соңында ол не істеді Жамал? Өкініп қалды. Не себепті өкінді? Нотасы айтады. Өйткені апасына сылтауратты. Апа менің тісім ауырып тұр деді. Не себепті өкінді? Жамал өкініп қалды ғой? Шыдамысты айтасың. Кәмпетке қызыққанын Кәмпетке қызыққаннан өкініп қалды, я? Мен бекер ғана өтірік айтыппын. Сол үшін кәмпет жемей қалдым. Тамаша, жарайсыздар балалар, барлықтарын оқып дайындалып келіпсіңдер. Енді балалар, бүгін біздің тақырыбымыз, жалпы біздің ортақ тақырыбымыз жаны саудың дені сау. Кешегі өткен тақырыбымыз тісіңді бағалай біл деген тақырыпта. Қазір өткен тақырыпты қайталадық, я? Ал енді бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз жақсылықты бағала, қасқыр мен тырнақ. Ал бүгін біз білетініміз, балалар, бүгінгі сабақтың мақсаты шығарманы іштей оқып, ондағы қажетті ақпараттарды белгілеп оқу және көркем шығармадағы оқиғаның басталуы мен дамуы және аяқталуын анықтау. Яғни біз бүгін балалар өтетін тапсырмамызды болжаймыз, басын және аяғын анықтаймыз, қажетті ақпараттарды түртіп оқиды екенбіз. Балалар, сендердің алдарында бір мынандай не тұр? Киіз үй тұр. Киіз үйдің сендер бағалауын насықылар қойып қоя ғой. Ең төменіне бірге қойыңдар. Бұл бізді балалар өз-өзімізді бағалау киіз үйі. Өз-өзімізді бағалау киіз үйі. Киіз үйдің алдында үлкен міне осындай төселген не тұр? Сандар тізбегі тұр. Осы сандар тізбегінен әр сұраққа жауап берген сайын 2 балдан дұрыс жауап берсе. Ал егер тапсырмада қате болып қалса 1 балдан, ал мүлдем тапсырманың сұрағына жауап бере алмаса, орнымыздан қозғалмай, осылай өз-өзімізді бағалаймыз және әділ боламыз. Жарай ма? Ал бәріміз бірге түсірейік, сөйтейік та алдымызға қойып қояйық. Балалар, бірінші тапсырма кросс-сенс әдісі. Яғни бұл әдіске сендерде оқулықта ненің суреті тұр? Қараңдаршы.
дейді ертегілерде? Алдаушы жануар. Алдаушы жануар. Тағы да. Қу жануар. Түлкі дегенде бізге ертегіде, ертек кейіпкер ретінде қу жануар елестер екен. Қасқыр туралы не айтамыз? Мейіржан айтады. Қасқыр. Айтау. Қасқыр. Жабайы. Толықтырып өтейік. Қандай? Айтау. Үйде асыраймыз біз? Асырамаймыз. Сол себепте оны жабайы дейді екенбіз. Айтау. Орманда өмір сүреді. Орманда өмір сүреді жабайы. Тағы да қасқыр туралы. Қасқырлар қандай болады ертегіде? Мықты, күшті, жыртқыш, өзі жаңағыдай барлық кейіпкер ретінде өте жаңағыдай күшті болып бейнеленген. Ал енді одан кейінгі құс қарға қандай құс қалар? Сауысқан ғой, ол жарайды. Қарға да сондай жаңағы нелермен қалған азық түліктермен қоректенеді. Қандай құс десе қысы жазы жанымызде жүретін? Қарға. Келесі. Біз әріміз жақсы білеміз. Тоқа емес қой. Қарлығаш келсе не деген сөз? Ол мейірімді. Қарлығаш мейірімді. Тағы оның досы қарлығаштар қай жаққа ұя салады? Үйіміздің босағасына салады, ұя салады. Және ол қай ертегіде еді? Қарлығаштың құйрығы айыр деген ертегіде кішкентай бөпені не істеп қалады? Қорғау үшін барын салады екен. Тамаша балалар. Балалар, енді біз қазір бәрін ауызша айттық. Енді сіздерге мен қараңыздаршы, не дейді? Топтық жұмыс 1-5 әдісі. Яғни балалар, 1-5 әдісі мына жерде сіздерге тырна және қасқырды сурет тұр. 1-5 деп айтқанымыз, тырна бір зат, тырна туралы 5 нәрсе жазасыңдар. Тырна қандай? Айтыңыз. Тырна дегенде көздеріңе не елестейді? Мүмкін айтулар мүмкін. Ол қос, ол андай жүреді, мұнда жүреді. Астына тізіп жазамыз. Екінші 1-5 әдісі қасқыр. Қасқыр туралы 5 тұжырым жазасыңдар. Түсінікті ме? Қазір екеуіне де жазамыз. Тырнаға 5 тұжырым. 5. Иә, 1, 2, 3, 4, 5 деп астасынан жазамыз. Және қасқыр туралы да солай жазамыз. Қан топқа жинала қойдар. Топқа жиналамыз. Топқа жиналамыз. Ал өздерің жазыңдар. Жаза берсін. Жаза. Аяқ жаза. Сендерге кішкене көмектерінде мына жерде тырналар қалай ұшып бара жатыр? Сізбен жасап баратыр, иә? Инспектор суретке сәйкес 5 тұжырым айтады және дәлелдейді. Жұмысты аяқтайық, ойымызды тиян аяқтайық, жылдамдатайық. Бірінші топтан кімдер шығады? Бірінші сыныппен бағалаймыз. Бірінші топтың жазуын қараңдаршы. Тырна туралы не жазыпты бірінші? Айтау. Суда жүреді. Екінші. Өзі айтау. Ол құс. Тағы да? Ол әдемі. Ол әдемі. Келесін айтауға мені. Қасқыр туралы. Жабайы қасқыр. Мықты қасқыр. Ең мықты қасқыр. Одан кейін қасқыр. Түрі қандай дейді? Түрі қорқынышты деп жазыпты. Келесі тез. Күшін жасай алады. Ол суда жүргенді жақсы көреді. Оған 4 бұрышы
жасай алады. Олар құс, олар әдемі, оның тұмсығы ұзын. Тамаша, келесі. Қасқыр туралы. Қасқыр жыртылған жабайы. Жыртқыш. Қасқыр ормандан жүреді. Оны біз асыра алмаймыз. Ол жабайы жануар. Одан ең соңымен жазасың? Ол ет жейді. Тамаша, тұра бер. Әрекетке қағазында алып келе ғой. Ал. Иә, алай. Бірінші. Шыбын-шіркейді. Шыбын-шіркеймен қоректенеді, одан ең бір-біріне артында ұшады. Ал қасқыр туралы? Қасқыр жыртқыш жабайы. Орманда жүреді. Тамаша. Балалар, барлық топ белсенді қатысыпты, иә? Бұл жердегі бірінші топта. Бірінші топ қалай жауап берді? Қалай жауап берді? Екі топ бағалаймыз. Қалай жауап берді? Жарайды, жақсы. Жауап ұнады ма? Келесі екінші топты кіші? Жақсы. Өте жақсы мен үшін, өте жақсы жауап берді. Үшінші топ? Өте жақсы. Қане балалар, отыра қойыңдар. Жарайсыңдар. Біз жалпы тырна мен қасқыр туралы түсінігімізді тексеріп шықтық, иә? Тырна дегеніміз балалар жол жасап ұшады екен аспандан, су жағалауда тіршілік етеді екен, шыбын-шіркеймен қоректенеді екен, және тырналарды өте әдемі құс болады екен. Мұрны ұзын, тұмсығы ұзын екен. Ал қасқыр өздерің айтқандай жыртқыш, орманда тіршілік етеді, еспен қоректенеді, және көп ертегілерде оны өзін мықты деп санайтын жануар ретінде білеміз. Ал балалар, бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз қасқыр мен тырна. Қасқыр мен тырна мысалы бүгін сендерге жаңа тақырып ретінде таныстырылады. Бұл жерде қасқыр мен тырна мысалын жазған Иван Андреевич Крылов. Ал оны аударған Оразаев. Яғни балалар, Крылов ол біздегі орыс жазушысы. Көбінде ол мысалдарды, ысқақ әңгімелерді, күлкілі мысалдарды жазып, елге сол жағынан жақсы танымал екен. Ал Оразаев ол біздің қазіргі аудармашыларымыздың, қазіргі заман аудармашыларымыздың бірі екен. Сендерге түсінікті болу үшін осы шетел әдебиеттерін қазақ тіліне аударып жүр екен. Бұл жерде бір айта кететіні, қасқыр мен тырна мысалы бізге кеңінен танымал Ахмет Байтұрсыновтан аударған екен. Дәл қазір сендерге балалар қасқыр мен тырна өлеңін мысалын сендерге үзіндісін оқып беремін. Барлығымыз тыңдаймыз. Қасқыр мен тырна мысал. Қасқырдың қорқаулығы жұртқа мәлім, аузына түскенінің жұрттан бәрін. Бір күні сол қомағай Қасекеңнің көріпті бір сүйекке қақалғаны. Қасекең демі бітіп қатты сасып, бұлқынып, бұратылып жанталасып, көмекке бір тырнаны шақырыпты, қағып, қолын сермеп, аузын ашып. Қасқырдың тамағына тұмсық сұғып, сүйекті тырна лезде алды жұлып, сіңірген осы үлкен еңбек үшін қасқырдан тіледі ақы тырна қылып. Сол кезде айғай салды қасқыр сарай. Ой ақымақ, сен менен ақы алар, басың аман қалған соң саған не бар? Тұмсығыңды тыққанда жеп қоймадың, өз басың өзіңе олжа, енді жоғал. Көзіне бұдан бұлай түсіп қалмай, сақтанып жүргенің сол дұрыс болар. Балалар, бұл өлеңде мысалда қасқырдың қомағайлығы және қасқырдың өзімшілігінің арқасында сондай жағдайға түсіп қалуы, яғни сүйекке қақалып, тамағынан тұрып қалғаны туралы бейнеленген екен. Ал бұл жерде не көмекке келді дейді? Су жағасындағы бір тырнаға көзі түсіп, қасқыр ымдап, қол бұлғап
не істеді? Шақырып алады. Сөйтіп, тырна болған лезде тұмсығын тамағына тығады да, тұрып қалған сүйекті жұлып алып шығады. Сөйтеді де қасқырға не дейді? Менің еңбегім үшін ақы бер дейді. Сонда қасқыр айтады: сен ақымақ, менен ақы сұрап тұрсың ба? Сен өзіңнің басыңның аман қалғанына қуан. Мен сенің тұмсығың менің аузыма басымды тыққанда жеп қоймағаным, ол саған олжа, осы саған ақы. Енді көзіме көрінбе деп айтады. Ал балалар, қазір әрқайсымыз өзіміз іштей оқып алайық. Өлеңді оқимыз мысалды. Ішімізден көзімізді жүгіртіп, саусағымызды қойып, түсіні оқимыз. Оқып болғанын столымызды қойып, біз отырамыз, мен білемін кім оқып болғанын. Ал тапсырманы оқып болсақ, денемізді түз ұстап, кітапқа қарап отырамыз, қолымызды қойып. Қане балалар, бір дауыстап мәнерлеп оқиық. Кім оқиды? Кім оқып береді? Димаш оқиды. Қасекең демі бітіп. Қасекең демі бітіп қатта сасып, толқынып, бұрақтынып, жан таласып. Өмекке бір тұрманы шақырыпты, қағып болып, қолын сермеп танып жүргенің сол дұрыс болар деп қасқыр не істейді? Қасқыр айтады. Ал енді балалар, осы мәтіннен түсінгеніміз бойынша сіздерге тапсырма. Алдарыңызда тұр. Балалар, өзіміз іштей оқып шықтық және тізбектеп оқыдық. Түсінікті ме? Мысалымыз. Енді осыны қаншалықты түсінгенімізді қараңыздар. Пирамида әдісі алдымызда артқарап тұрған қағаздарыңызда оңғарап қарап қойыңыздар. Жұптық жұмыс. Бұл жерде тапсырма сіздерге сұрақ болған. Бірінші, шығарманың түрі. Жаңа айтып кеттік. Қасқыр мен тырна. Шығарманың түрі не? Мысал, бірінші сұраққа жарайды, көмек берейін. Одан кейін кейіпкерлерін жазамыз. Оқиғаның басы қалай басталғаны, қасқырдың іс-әрекеті, көмекке қалай шақырды. Бірінші оқиғаның аяқталуын жазып шығамыз. Жылдан жазыңыздар, сіздерге 5 минуттық уақыт. Жұбымызбен бірге орындаймыз. Ота оқиды, жұбымызбен бірге орындаймыз. Алар, біз бағалауды ұмытпай отырайық. Топпен жұмыс жасаған кезде топтарымыз қаншалықты дұрыс жауап берді. Оқиғаның басы қалай басталды? Қасқырдың тамағына сүйек тұрып қалды. Жылдан кім аяқтады? Симай қалса астына жазылсын мына жерге. Келесі. Ал әр топтан бір жұпқана шықсын. Одан кейін сұрақтар өз ойымызды жазып болғандықтан барлықтарыңыз тұратыңыздар. Оқиғаның басталуы. Қалай басталды оқиға? Балалар тыңдаймыз. Қалай басталды оқиға сіздің ойыңызша? Жоқ, оқиға қалай басталды? Қасқыр дұрыс айтасың. тамағына сүйек тұрып қалды. Дұрыс, қасқырдың тамағына сүйек тұрып қалды. Сіздерде не деп жазғансың екен? Қасқырдың тамағына сүйек тұруы, қасқыр сүйекке қақалды. Келесі, қасқырдың іс-әрекеті. Қасқыр не істеді? Қақалып жатыр. Бірінші. Тырнаны шақырды. Не істеді? Қақалып жатыр? Қайталай салдыңыз осы жазған жүрсін. Тұншықты, бұлқынды, жанталасты және сасқалақтап қалды қасқыр. Келесі, көмекке қалай шақырды тырнаны? Қолын
Дұрыс айтасыңдар, қолын сілкіп шақырды. Тырнаға ымқатып қол сермеді, иә? Ал енді екінші оқиға қандай? Тырна ақыл сұрады. Ал енді соңғы оқиғаның аяқталуы. Оқиға қалай аяқталады деп ойлайсыздар? Мейіржан. Айдал. Өзің қорғанып жүргенің дұрыс деді. Ары қарай тырна не істеді деп ойлайсыңдар? Ақыл сұрады. Жоқ, ары қарай ақыл сұрақ болғаннан кейін оған қасқыр айтты. Енді сен менің көзіме көрінбей жүр деді. Қалай ойлайсың? Оқиғаның соңы немен аяқталды деп ойлайсың? Тамаша балалар, оқиғаның соңын үйде болжап аяқтап келеміз, жарай ма? Кәне орнымызға отыра қояйық. Ал енді балалар, біз сеніп алайық. Біздің ортақ тақырыбымыз қандай еді? Жаны саудың дені сау. Орнымыздан бәріміз тұрамыз, бір секунд сәтін жасап жіберейік. Кәне орнымыздан тұрайық. Жылдам балалар. Бағым. Жаңа бастаймыз. Шашымыз тарап, айнаға қарап жүрсек, біздің деніміз сау болады екен. Ал енді балалар, мұнда өзіндік жұмыс, профессор қағазым, өзіндік жұмыс мысалдарға қасқырды сипаттап беретін сөздерді тауып жаз депті. Сіздер таппай-ақ, сол сипаттап беретін сөзді ненің ішінен, мысалдың ішінен тауып оқып беріңіздерші. Қасқырды қандай деп жазған? Қасқырдың мінезін сипаттайтын жерді. Сол өзін күшті санайды. Ертеңдерде мен мақтамын деп айтады. Мен мақтамын дейді. Соны өлеңнің ішінен түртіп алып оқимыз. Түсінігін жазбаймыз, оқимыз. Қасқырдың тоқаулығы. Тоқтаңыздар, кім оқиды? Кім оқиды? Мен. Оқышы айыл. Қасқырдың тоқаулығы. Қасқырдың тоқаулығы жортық әмелім аузына түскен жотар бәлім. Bir күні сол күн ағай қасекенін көріпті бір сүйекке қақалғанын. Тамаша, не дейді? Қасқыр қомағай, өзімшіл және оның қорқаулығы жұртқа мәлім дейді. Балалар, осы жерде қорқаулығы және өз басына өзің олжа деген сөзді үйде дәптерге жазып келеміз. Жарай ма? Әдебиеттік оқуға дәптерге жазып, қасқырды бейнеленген жерді де белгілеп жазамыз. Енді мына жерде балалар, бізде не белгілен? Басына үстіне жақсы көмек етеді, жаман күлкі етеді. Енді қараңдаршы, происходит жақта. Мына смайликтермен мен осы мақалды бейнелеп шықтым. Осы мақалдың бүгінгі мысалымызға қандай байланысы бар? Басына іс түссе, басына іс түссе, жақсы көмек етеді, жаман күлкі етеді деді. Енді бұл жердегі өлеңмен байланысы қандай? Қасқыр мен тырнаның мысалында. Иә, сүйек тұрып қалғанда оған көмекке кім келді? Тырна келді. Демек тырна жақсы ма жаман ба? Жақсы. Ал қасқыр оған қандай іс
айтады. Ал қасқырдың қиындыққа ұшырауының себебі неде? Қасқыр не себепті осындай қиындыққа ұшырап қалды? Екеуіне басқа айталым. Иә, бұл қасқырдың проблемасы, иә, сүйекке қақалып қалды. Не себепті ол сондай жағдайға душар болды? Сондай жағдайға түсіп қалды. Нұрдәулет, не себепті сондай жағдайға түсіп қалды? Өйткені қасқыр қандай деді? Өзімшіл, тәкаппар, қомағай деді, иә, соны бөліскісі келмей жанталасып жеп жатты. Ол не істеді? Қақалып қалды. Ал енді біз осындай қиын жағдайға түспес үшін қандай болуымыз керек? Мейірімді, тәртіпті, білімді, көрікті, әдепті, жарайды оқымысты және өзімшіл болмау керек, иә, өзімшіл болмай, көпшіл болу керек, досымыз көп болу керек және жанымызда сондай жағдайға түскен адамға көмек ету керек. Сол көмек етсек, демек біз қандай боламыз? Жақсы боламыз. Демек біз достарымызға көмек етсек, жақсы болады екенбіз. Басыңа іс түсу деген сөзді қалай түсінесіңдер? Басыңа іс түсу деген бір жағдайға ұшырап қалу деген сөз екен. Жарайсыңдар балалар. Балалар, енді сендер қазір тәкаппарлықтан басымызға іс түседі, дұрыс айтасың. Енді балалар біздің бағалауды қазір әрқайсымыз қарап отырып тапсырмаларды орындап, дұрыс бағалау жүйесін жүргізбедік. Бәрін басынан бастап есімізге түсірейік. Ең бірінші Красенс әдісі бойынша сендер қалай тапсырмаға жауап бердіңдер? Кәні өздерің бағалап жіберіңдер. Ең бірінші тырна, қарға, қарлығаш және түлкі тұрған жерде қандай жауап бердіңіздер? Одан кейінгісі пирамида әдісінде топпен қалай жұмыс жасадыңыздар? Өзіңе оңбал қоясың ба? Жақсы қатысыңдар, жарайды. Әркімнің пікірі өзіне қандай. Келесі, одан кейінгі 1-5 әдісі бойынша қалай жұмыс жасады? Сол бойынша тағы да өздеріңізге баға қойыңыздар. Ең соңындағы ұжымдық тапсырма сұрақтарға ең соңғы ұжымдық тапсырма сұрақтарға қалай жауап берді? Енді балалар, бұл өз өздеріңізді бағалау, мен сіздерді бағалап өтемін және сізден маған осы жердегі кері байланыс, білім, қоржыны. Бүгін біз балалар өзіміздегі ұлттық құндылық бағалау тәсілдерінде осы киіз үй мен қоржынды мысалға алып отырмыз. Осы қоржында бірінші көп түсті қоржында мен бәрін түсіндім, сабақ қызықты болды деген оқушылар көп қоржынға алдымыздағы асықты саламыз. Екінші күлгін қоржынға мен сабақты жақсы түсіндім деген балалар екінші күлгін қоржынға салады. Үшінші қызыл қоржынға тақырып бойынша әлі де ізденуім қажет деген оқушылар алдындағы асықтарын осы қоржындарға салады. Артына аттарыңызды жазып қойыңдар деген. Ал жазып болсаңдар қоржынға аттарыңызды салады. Ал балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Үйге тапсырманы тағы да қайталап өтемін. Қасқыр мен тұрна мысалын үйде оқып, түсініп айтып келеміз. Ең соңғы мына жердегі үйге тапсырма деген жерде апырай обал болған екен, бәрекелді жарайсың, ұят болдау деген сөздерге, тіркестерге сәйкес мысалдың ішінде кездескен жерін белгілеп оқып аламыз. Түсінікті ма? Түсінікті. Және мына жердегі қорқау өз басыңа өзің олжа деген сөздікті дәптерге жазамыз. Жарайсыңдар.